Крест жорықтары христиандық Европа мен мұсылман әлемін қалай өзгертті? Крест жорықтары әскери жорық ретінде сәтсіз аяқталды. 1291 жылы крестшілердің соңғы тірегі Акра құлады. Европалықтардың шығыс елдерінде бекіп, тұрақтануының мүмкіндігі жойылды. Шығысқа европалықтардың енуі, олардың бұл аймақ туралы танымын кеңейтті. Европа тұрғындары өздеріне бұрын белгісіз болып келген дақылдарды өсіре бастады. Шығыс елдерінің ауыл шаруашылығы техникасын пайдаланды. Атап кететін болсақ, жел диірмені. Ең қызығы, шығыста мұсылмандардың кептерлерді хат тасуға пайдалануын европалықтарда үйреніп алды. Жорықтан келген европалық феодалдардың шығыстың сан алуан тауарларына, тамаққа қосатын әртүрлі дәмдеуіштерге, қымбат маталарға, болаттан жасалған жоғарғы сапалы қарулар мен кілемдерге сұраныстары артты. Мұның өзі Европада сауданың одан әрі дамуына әсерін тигізді. Сауда екі бағытта жүрді. Біріншісі, жер орта теңізі арқылы Испания, оңтүстік және орталық Франция, Италия елдері өзара сауда байланыстарын орнатты. Келесі бағыт Балтық және солтүстік теңіз бойын қамтыды. Европа елдері бытыраңқылықтан күшті король билігіне ауыса бастады. Сауда мен жәрменкелердің жалпы экономиканың дамуы елдің саяси бірігуіне алғышарт қалыптастырды. Француз корольдері крест жорықтары кезінде және одан кейін де өз иеліктерін кеңейту жолында ірі феодалдарға қарсы күрес жүргізді. Европа елдерінің ішінде Англияда қуатты король билігі болған еді. Ағылшын королі Арстан жүректі бірінші Ричард көп уақыты мен қаржысын жорыққа жұмсады. Крест жорықтары кезінде Германияда Штауфендер әулеті билік жүргізді. Германияны бір тұтас мемлекет деп атау қиын еді. Герман императоры Римді елдің орталығы деп санады, және үнемі Италияны жаулап алу жолында соғыстар жүргізді. 1261 жылы крестшілер құрған Латын империясы құлатылып, Византия қалпына келтірілді. Бірінші крест жорығы аяқталып, көптеген рыцарлар Европаға қайтып кеткеннен кейін, Палестинада қалған тобына көмек ретінде діни рыцарлық ордендер құрылды. 12-ші ғасырдың соңында немістердің Тевтон ордені қалыптасты. Папа 3-ші Иннокенций Балтық бойы тайпаларының жерлеріне крест жорығын жариялады. Бұл жерлерді жаулау үшін Ливон немесе семсерлер ордені құрылды. Христиан діні оңтүстік Балтық тайпалары мен прустерге күштеп енгізілді. 1237 жылы Тевтон ордені семсерлер орденімен бірікті. 1386 жылы поляктар мен литвалықтар одақ құрып, 1410 жылы Грюнвальд түбіндегі шайқаста Тевтон орденін күйрете жеңді. 11-ші ғасырдан бастап салжұқтардың сұлтандары мұсылман әлемін біріктіруге тырысты. 13-ші ғасырда монголдардың шапқыншылығы Орта Азиялық мұсылман мемлекеттерін қиратып, 1258 жылы Аббасидтер халифатының құлауына әкелді. Сөйтіп Иранның көп бөлігі Моңғол империясының құрамына енді. Христиандардың монголдар арқылы шығыста өз биліктерін нығайту мақсатына мысырлық мәмліктер кедергі болды. Мәмліктер ортағасырлық Мысырдағы түркі және Кавказ халықтары өкілдерінен шыққан жауынгер құлдар болатын. Мәмлік сөзі араб тілінен аударғанда біреудің меншігі деген мағынаны білдіреді. Олардың арасында қазақ даласынан бала күнінде тұтқынға түсіп, кейін Мысырда сұлтан болған бейбарыстың орны ерекше. Ол 1260-1277 жылдары 17 жыл бойы Мысырда биледі. Бейбарыстың кезінде крестшілерге соққы беріліп, монголдардың шабуылы тойтарылды. Пиреней түбегіндегі мұсылман мемлекеттері атап айтсақ,
Кордова халифаты 1031 жылы әмірліктерге адырап, одан бөлінген Гранада әмірлігі 1492 жылы бір жолата жойылды. 15-ші ғасырдың ортасында Осман түріктері Византияны құлатып, Кіші Азиядағы қуатты мұсылман мемлекеті құрылды. Ислам діні бүгінгі Византия аумағына таралды.